Бала болашағымыз осындай атаумен Шымкенттегі Шымқала этноауылында 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай мерекелік іс-шара өтті. Онда бүлдіршіндерге арнап қызыққа толы түрлі танымдық бағдарламалар ұйымдастырылды. Сонымен қатар ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына орай қаланың 30 танымал тұлғасы 30 бүлдіршіннің тұсауын кесті. Салтанатты шарадан тілші сөз саптайды. Рамазан 1 жаста, ол Жиенбаевтар шаңырағындағы 4 перзенттің кенжесі. Енді ғана тайдай басқан бүлдіршінді атанасы болашақта ел басқаратын азамат болса деп армандайды. Сол ниетпен бүгінгі шара кезінде тұсауын шаһар басшысына кестірді. 4-ші ұлымыз Алланың қалауымен берген. Бастық. Осы Шымкентте тұрамыз, Шымкент тұрғынымыз. Болашақта әкім бастық болсын деп ниеттеніп отырмыз, Құдай қаласа. Негізінде бүгінгі шара барысында балалар үйінің 1-3 жас аралығындағы 30 тәрбиеленушісінің тұсауын кесу жоспарланған. Ондағы мақсат балалар арасында салт-дәстүрді дәріптеу, сонымен қатар рухани құндылықтарды ұлықтау. Өйткені ата салтымызда жасына толып жүре бастаған баланың тұсауын кесу бұрыннан бар. Біз енді қазақ халқы ырымшыл халық қой. Сөйтіп 30 баланы бүгін тұсауын кесіп отырмыз. Осы біздің балаларымыз жас, болашақтарымыз алда үлкен биік шыңға шыға берсін, елдің азаматы болып на сүйікті елімізді ары қарай жаңғыртып, ары қарай үлкен халықаралық елдерде белсенді ел бола берейік. Тұсауы кесілген балаларға қала әкімдігі тарапынан арнайы сыйлықтар үлестірілді. Ал мерекелік шараға жиналған өзге балалар үшін түрлі интеллектуалды сайыстар ұйымдастырылды. Атап айтқанда асық ату, ләңгі тебу, асау мәстек, садақ атудан жарыстар өтті. Онда жеңіске жеткендерге арнайы сыйлықтар берілді. Одан бөлек этноауылда мереке иелері атпен серуендеп ертегі кейіпкерлерімен суретке түсті. Ал мерекелік шара соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Онда қаланың өнерпаз өрендері өз өнерлерін көрсетті. Мақсұт Жарылқасын, Мұрат Адинаев, Гүлмаржан Молдадос, жаңалықтар.